Армысыздар, құрметті көрермендер. Кез келген елдің мықты да мығым болуы, оның ана тілі, тарихтан тағылым алған әдет пен ғұрпы, ұлттық құндылықтарының өміршеңдігімен өлшенеді. Алайда адам санасы өзгермей, өмірді, қоғамды өзгерту мүмкін емес. Сондықтан мәңгілік ел болуымыз үшін не істеуге тиіспіз? Ұлттық код біздің ұлт ретінде пәрменді қуатымыз. Бірегейлігіміздің тірегі неде? Бүгін сана бағдарламасында осы және басқа да өзекті сұрақтарға жауап іздейміз. Жақсылықты өмірлік нысанына айналдырған жандар барда өмірдің мәні мен мағынасы артып, ертеңге деген сенім күшейе түспек. Алайда өмірден түңілген адамды демеу, жетімді жан жылуына бөлеу екінің бірінің қолынан келмесі анық. Тұяқ қасықен қызы 628 баланы өсіріп тәрбиелеген жан. Балаларының алды жоғарғы оқу орындарын бітіріп, түрлі салада қызметте. Тұяқ апай бүгінгі күнге дейін 80 рет құдағи атанып, 30 ұлын үйлендіріп, 20 қызын ұзатып, олардан 35 немере сүйіпті. Біздің келесі сюжетіміз 628 баланың тағдырын өзгерткен асыл ана жайлы болмақ. Қазір алаңсыз, бақытты балалық шақтың шаттығына бөленіп, өзі секілді балалармен бірге доп ойнап жүрген, кішкентай Айдынның мөлдіреген көздеріне үңілсең, ар жағында үлкен мұң, өкпе реніш барын байқайсың. Тастап кеткеннен кейін бала бір жұма тамақ ішпей қойды. Көзіне жас алып үндемей отырады. Монтиып, өзі сүп-сүйкімді бала. Монтиып отырады, сөйлеспейді, бауырыма тарсам басын қойып жатады да жылайды. Сондай қиын жағдайға түстім мен. Содан кейін не істейін? Қасыма алып жатып, үйтіп-бүйтіп әйтеуір маған үйренді. Қазір ешкімді керек қылмайды, мамалар байқайлап аяғымды құшақтап жүреді. Қазір Айдын 4 жаста. Ол үшін әлемдегі ең жақын, ең мейірімді, ең сүйікті жан Тұяқ Қазыкен қызы. Тұяқ Қазыкен қызының жүрегі жұмсақ, мейірімді. Оның аналық махаббаты Айдын секілді 600-ден аса өз асырап алған ұл мен қызына арналған. Ол 320 баланың еліміздің белді оқу орындарына түсіп, жоғары білім алуына ықпал етті. Ұлын ұяға, қызын қияға қондырған асыл ана бүгінде олардан 30-дан аса немере сүйіп отыр. Алды банк істейді, қызмет істейді. 15 қызын магистратура қорғады. Ақырғы қызым, Балжан деген қызым бірінші күннен қолымда болған, қазгуды бітіріп, қазір магистратураны Ленинградтан қызыл дипломмен бітіріп келіп, неде Каспий банкта ведущий специалист болып істейді. Ал тағы бір қызым министерствада істейді. Одан кейінгі балаларым, бір ұлым энергетикада істейді. Енді барлығы Қазақстанның түкпір-түкпірінде өздерінің мамандықтарымен қызмет істеп жатыр. Тұяқ апа үшін бақыт деген ұғымның тамыры тереңде. Ол үшін бақыт балалары, олардың жетістігі, жұрт қатарына қосылғаны. Бір күні кабинетте отырсам, бір әдемі апай кабинетіме кіріп келе жатыр. Келді, орнынан тұрып қарсы алып, келіңіз, төрлетіңіз, қандай сұрақпен, мәселемен келдіңіз деді. Ол кісі маған айтты, мен жаңадан осы Талғар өңіріне көшіп келдім. Қаладағы пәтерлерімді сатып, панасыз жүрген балаларға өшірде осындай қамқор жасап, осы балаларға бір жақсылық жасайын деп едім. Талғарда ешкімді білмеймін, бірақ та профсоюз, мұғалімдердің профсоюзы Әжет деген ағамыз сізді маған осылай рекомендовать етті. Сол сізге келдім, маған қандай көмегіңіз бар деді. Өзім таң қалдым. Ол кезде қалай біреуін квартирасын сатып, жетім балаларды жинап жүр деп. Қолындағы барын сатып, жетім қалған жүректерді аялап, жан жылуына бөлеген ғажайып жандарды көргенде, мен де қарап отыра алмадым дейді Ләйла Дүйсенбайқызы. Жұмысқа келдім де, өзімнің орынбасарым айтты, бізде жаңадан ғана әйнек алғанбыз. Сол әйнектің бәрін бір коробкадағы жәшіктегі беріңіз соларға, апарып беріңіз дедім. Әлгі шырылдады, ақалай біз өзіміз бірдеме күн көреміз дедік. Сосын қарасам ана матрас, одеяло сондай, соны общежитиямыздан соның бәрін алып, бір тележкаға басып, жаңағы соны апарып бердім. Алғашқы таныстықтары осылай басталған Ләйла Дүйсенбайқызы мен Тұяқ апа бүгінде ажырамас дос. Өйткен екеуінің де мақсаты бір — бала тәрбиесі.
екеуі де білікті педагог. Қандай қиыншылықта өтсе де, ол енді қазір өмір көрсетті, бұл кісілердің жасаған жақсылығы бірінші Алланың алдында, екінші мемлекеттің алдында, осы балалардың алдында өз миссиясын жоғары деңгейде орындап келеді деп ойлаймын. Алматы қаласының маңындағы Талғар қаласында ескі ғимаратты жалдап отырған Нұр қайырымдылық үйінің әрбір баласы бақытты. Өйткені тұяқ анасы оларды мейірімді, адал, бір-біріне жанашыр қамқор болуға тәрбиелейді. Бұл шаңырақ тұяқ апайдың құрған алтын ұясы, атана бас тартқан талай баланың бақыт бесігі. 1998 жылдан бері осы орталықта 628 бала тәрбиеленіпті. Ешкім бала іздеп келмейді. Тек қана менің біздің қазақ халқы бауырмал, балаға дегенде жанын беретін, жүректері жұмсақ, бірақ қалай қиып балаларды осылай тастап кететінін білмеймін. Біріншіден, екіншіден балалар оқуды бітіріп, диплом алып, жұмыс істеп үй болып, күй болған уақытта туыстары табылып жатыр. Ата бабамыз үлкен жерді бізге аманат қып тастап кетті. Сол аманатты біз орындауымыз керек қой. Ұл болайық, қыз болайық, отанымызды сүйгендіктен елбасымызға көмекші болуымыз керек қой бәріміздің. Менің принципім, бізде жетім бала болмасын, қазақ балаларын қаңғыртпаған, шетелге жібермеген. Үлкен отбасы құрып, жетімдерге осылай ебеп-жебеп, осындай отбасын ашты, осындай адамдар бұл өмірде көп болса екен деп тілеймін. Осындай кісілерге амандық тілеймін, жақсылық тілеймін. Тұяқ апаның ендігі арманы Талғардың қақ ортасынан алған жеріне 5 қабатты екі үй тұрғызу. Тұяқ апай балаларын 18 жастан кейін еншісін беріп, сол жерге бөлек шығарсам дейді. Бізде асыл анаға арманыңыз орындалсын деп тілек тіледік. Темірхан аға, жаңа ғана сюжеттен көрдіңіз, 600-ден аса баланы, жетім баланы тәрбиелеп өсірген тұяқ апаның ісін тек ерлік қана деп бағалауға болады. Сіз қалай ойлайсыз? Әрине. Бұл нағыз азаматтық ерлік. Бұл нағыз қайраткер анаға лайықты, нағыз шын мәніндегі отаншылдық рухтағы ерлік деп бағалаймын. Бүгін бізде студияда қонақта Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің профессоры, филология ғылымдарының докторы Темірхан Тебегенов мырза. Бәрімізге белгілі, Темірхан аға, қазақта жетім дауы мен жесір дауы деген ең өзекті мәселелер болған. Дәл осындай мәселелерді шешу арқылы қазақ қоғамы өзінің ішіндегі әлеуметтік рухани мәселелерді шешіп отырған. Дәл осы мәселеге келген кезде бір тарих тұрғысынан қарап көрейікші. Тарих бұл әлемдегі барлық халықтардың кешеден бүгінге жеткен жолының көрінісі ғой. Бұл орайда тұяқ қаскен қызының жасаған осы азаматтық отаншылдық ерлік ісін біз бұл тарихпен сабақтастырамыз. Тарихи дәстүрді біздің тәуелсіздік дәуіріндегі қазір рухани жаңғыру жолындағы ісімізбен жалғастырған үлкен ерлік деп бағалаймыз. Осы рухани жаңғырудың өзі кешегі мынау Әл-Фараби атамыздың мынау қайырымды қала тұрғындары бақытқа жету үшін деген мынау жанды туындылары бар ғой, мынау кемел қоғам туралы айтқан, бір осымен ұштасатын сияқты, қалай ойлайсыз? Өте жақсы қойылған сұрақ. Бұл біздің дәуіріміздің қазіргі өзекті мәселесін қамтып отыр. Қайырымды қала тұрғындары дейтін сол еңбектің қиялға негізделген, әрине еңбектің сол жалғаса келіп сол армандардың бірінде жүзеге асқандығын айтуымыз керек. Бұл шындық. Ол біздің қазақ қоғамында, қазақтың ата-бабалық ұстанымында қазіргі кезеңде сол бір-бірімен сабақтасып жатыр. Олай дейтініміз, Қазақстандағы киелі жерлер географиясы дейтін қойылымның өзі қазір рухани жаңғыру аясындағы. Бұл қазіргі ұрпаққа өте қажет болып тұр. Сол жердің әр бұтасынан бастап төбесіне, тауына, орманына, ағашына, мейлі құм суырған шөліне дейін сүйген перзенттік махаббат ізін мына жаңғырту аясында біз дамыта аламыз. Қазақстанның сонау Атырау мен Алтайдың арасындағы, мына жақтағы Ұлытау менен төмен Қаратау атырауына дейін аралықтағы, тіпті басқа мемлекеттердің құрамында атамекендерімізде қандастарымызға дейін туған жер туралы тебіренгенде тұтас отан ұғымымен сабақтастыра алады. Ел басына күн туған кезде бүкіл қазақ барлық уақытта да туған жер атамекендігін өзінің мекендеген жерменен тұтас қазақ даласының тұтастығын ойлап бір тудың астына жиналды. Сөйтіп басқыншыларды елден қуды, тазалады, сақтап келді. Міне сондықтан туған жер деп аталатын бағдарлама бұл біздің Қазақстанның киелі жерлер деп аталатын ұғыммен бағдарлама сабақтасып, біз қазір
тәуелсіз Қазақстанның жаңа тарихында тап осы атабалық рухтылықтау, атамекенді қастерлеу, жерді қастерлеу, соны мәңгілік қорғайтын ұстаныммен нығаямыз деп ойлаймын. Әр қазақтың отбасында, әр қазақтың үйінде, әр қазақтың жерінде, елінде осындай мысалдар көп. Өзіңіз де жаңа бірнеше мысалдарды келтіріп жатсыз. Бірақ дегенмен, мынау уақыт өтті, заман басқа заман келді, адам өзгерді. Қазір өкінішке қарай қазақтың ішінде іштен шыққан өз баласын дәретханаға тастап кетіп, контейнерге тастап кетіп, бетін пакетпен буып, жанды түн шықтырып, өзенге лақтырып жіберіп атқанда мысалдар жоғымыз. Өкінішке қарай басқаша дүниелер келіп, қоғамымыздан орын алып жатыр. Не дейсіз? Қалай дегенде де 19-шы ғасырдың аяғын ала, 20-шы ғасыр бойы біз түгелдей еуропаландық. Мағжан жырлағандай қысық көзді күн шығыс, бұл тұрсын қай тұрыс деп, шығыстың бүкіл болмысын бұрынғы әлем өркениетіндегі алда тұрған авангардты рөлінде назар аудартып еді. Еуропаны кеметкендік емес, дамыды жетілді, бірақ шығыс өркениеті алдады ғой. Қазақ өркениеті алдады ғой. Қазақ қалай болғанда да ұл мен қыздың ертеңгі басқосуына бейжай қарамаған. Дегенменен тұтастай алғанда қазақ даласында жалғыз басты қыз болмайтын болған, айтырлық болған болған, жаман жолға бара алмайтын болған, баралатын болса батасы бұзылған ел дауға қалатын болған, айқас болатын болған, шайқас болатын болған, оның тірі куәсі біздің әлем деңгейде классикалық туындымыз Мұхтар Әуезовтің Абай жайлы роман эпопеясы осы мәселені түгелдей көз алдына қалпына келеді. Сондықтан осы концепцияда халықтық рухани жаңғыру жағдайымызда біз қыз бала мен ұл баланың айттырылуындағы тамаша дәстүрге оралуды ойлаймын мен өз басым. Қандай жолмен келтіреміз? Мына заманға жақта бейімдеп келтіреміз бе? Қайткенде де жолы жіңішке мынау қыз баланың, әйел затының тоқырауға, қиыншылыққа ұшырауын ойлайтын осындай атабалық дәстүрді оңтайландырып мына заманға бейімдеу жағын ойлауымыз керек айналайын. Мынау қазақтың арғы бергі мынау заңнамасын, әдет ғұрпын жалпы адатты алып қарайтын болсақ, бізде мынандай ұятты жағдай болған кезде тек қыз ғана кінәлі емес, бірінші ұл кінәлі. Қыз қалай жазаланса, ұл да дәл солай жазаланатын болған емес пе? Бұл жерде де біз кешегі еуропаланған өзіміздің ұлттық кодымызды жоғалтып баратқандығымыздың салдарынан болған істеп барауымыз керек. Есіңізде болар, суреткер жазушы Мұхтар Әуезов Абай жолы роман эпопеясының басында Абайды Ибраһимді қайтарып алды тездетіп. Біз кешегі уақыттың көзқарасымен Құнанбайды сол үшін айыптап жүрдік. Ой, әпеден оқып жатқан адамды одан да көп оқыр ма еді, терең білер ма еді? Жоқ. Бізде қазақтың үлкен ұлы сөзі бар, атадан балаға келе жатқан мың жылдықтар бойы. Болатын бала 15-сінде бастым дейді, болмайтын бала 25-сінде жаспын дейді. Сондықтан ұлды да ел ортасындағы қоғамдық әлеуметтік әртүрлі жастағы адамдармен сөйлесу, соларға әке аманатын, әке тапсырмасын жеткізу, сол тапсырманы өзіндік пайыммен орындау дейтін мәселеге баулу Құнанбай тағылымында жатыр. Сондықтан ұлдарымыздың біздің осындай бетімен кетіп қалуында өнегелі әке тәрбиесін деген күшейтуіміз керек. Әкелер тәрбиесінің біз жүйесін қалыптастыруымыз керек. Әке тәрбиесінің қадағалауында болмаған ұл, әкеде болмаған қыз бетімен кетіп қалады. Бірақ әкенің қадағалауыменен дұрыс бағдар алып жүріп кететін болса, онда әрине сапалы ұл шығады. Бірақ тұтастай ұлт сонда ғана шынығады, сонда ғана жаңғырады. Өйткені бар болғаны жер бетіндегі бүкіл қазақты қосқанда 15 миллионға жетімізде жетпейміз деп тұрғанымызда, кеше мен дүниежүзі қазақтарының құрылтайына қатыстым, 5-ші құрылтайға. Сонда біздің елбасымыздың баяндағаны бірден Қазақстандағы қазақ халқының саны 71% болды деп өзі ресми түрде мәлімдеді өзі. Ақпараттарға негіз жазбаған білмеймін, аузымен айтты. Демек біз Қазақстан мемлекетінде негізгі мемлекет құрушы ұлт екендігіміз басымдыққа ие болған жағдайда сапалы ұл тәрбиелеуіміз керек. Қазақ саны көбею керек. Мынау соңғы жылдары әсіресе мынау 16-шы, 17-шы жылдары енді мынау ақпараттық саланың ашықтығының нәтижесі салдары ма, өз баласын өзі ұрып соғатын фактілер, жағдайлар көбейіп кетті. Өртеп жібереді, және бүкіл өмірдегі өшінің бәрін өз баласынан алады. Бұл да жақсы нәрсе емес. Және бұның жиі қайталанып, көп болуы, күн санап көбеюі бір қауіпті тенденцияға айналып бара жатқан секілді. Не ойлайсыз? Экологиялық рухани дағдарыстың кеселдің бір түрі. Бұны сауықтыру қоғамның ең үлкен басты проблемасы. Сондай қатыгездіктің барлығы да адамдар санасының о баста таза сүйіспеншілікке негізделмей, таза сезімге негізделмей, күнәсіз байғұс мынау баланың дүниеге келуіне трагедиясын басып отыр ғой. Қазақ қоғамының атадан балаға жалғасқан жүйесінде ешқашан да мен айтып отырған әдейі суреттердің шығармасын айтатын себебім сол, басқа да көп қой әрине. Сол Құнанбай
балаларын да бәрінде қабақпен ғана жүргізген. Қабақпен ғана істеткен барлығын. Еш уақытта Құнанбай баласын ұрды, немесе олай деген әңгіме көрген жоқ қой. Сондықтан ол Құнанбай әкелердің бүкіл символдық бейнесі бізде. Қазақ әкесі баласын қабақпен жүргізу керек. Қазақ шешесі балаларын мейіріммен баурап, мейіріммен бағындыру керек. Құнанбай қажыны осы тұрғыда кәдімгі бір ерліктің азаматы деп те айтуға болады сөзсіз. Ердің азаматы деп. Енді бүгінгі күнде де Темірханаға қазақ жұрты ерсіз емес, ерден кенде емес. Ерлер бар, ерлік жасап жүрген азаматтар бар. Біз қазір қысқаша дайджест дайындадық. Дәл сондай ерлік жасап жүрген азаматтар туралы. Назарыңыз экранда болсын. Дәулет Байқабылов. Ол 2010 жылы жанып жатқан автобустан 17 адамды аман алып шыққан. Оқыс жағдай Алматы-Ташкент жолының бойында орын алған екен. Бейбіт күннің батыры 7 жылдан кейін ерлігі үшін төс белгісін кеудесіне тақты. Ғалымжан Күзембаев. Маңғыстау облысында өрттен балаларды арашалап қалған жасөспірім батыр. Атана қарауынсыз қалған 6, 5 және 4 жасар балақайлар шырпымен ойнап отырып үйлерін от қораған. Ғалымжан балалардың өміріне алаңдағандықтан өрт сөндірушілер келгенше оларды құтқаруға тырыстым дейді. Азамат Жолдасбек. Қарындасын құтқарып, өзі ажал құшқан бүгінгі күннің батыры. Қарындасы Инабаттың су жағасында жатқан бетон цементке аяғы тайып құлап кеткенін көрген ол дереу суға секірген. Ол өзінің қарындасын жиекке шығарып, өзі жағаға шыға алмай қалған. Алтынай Рамбаева. Маңғыстау Астрахан бағытында қатынайтын жолаушылар пойызының жолсерігі. Жолда жүрек тоқтап қалған 9 айлық сәбиге қайта өмір сыйлаған жан. Кішкентай Фатима Қапизулла 40 минут бойы жүрегі соқпай қауіпті жағдайда болған. Павлодар облысында полицей 18 баланы апара жатқан автобусты жол апатынан құтқарып қалған. Автобус қарсы беттегі Камаз жүк көлігімен соқтығыса жаздаған. Баянауыл аудандық полиция басқармасының қызметкері 1978 жылы туған Мұрат Нұрсейітов балаларды құтқару үшін өзінің Лада Гранд автокөлігін Камаздың алдына тосқан. Нәтижесінде автобустағы балалар да ересектер де аман қалған. Енді Темірханаға, бұл бүгінгі күннің батырлары, біз осыған дейін әрине мына қазақ қоғамындағы бір келеңсіз мәселелерді айтуға тырыстық, талқылауға тырыстық, көтеруге тырыстық, бірақ дегенмен әрқашан жаманмен қатар жақсы да жүреді. Енді осыларда дәл осындай азаматтарда сіздің жоғарғы оқу орнында қаншалықты дәріптеп жүрміз, қаншалықты айтып жүрміз, жалпы мынау ерлік жасауға деген балалардың, жасөспірімдердің құштарлығы қандай? Ұлттық тәрбие деген арнайы пән жүреді. Ұлттық тәрбиенің құндылықтарын қалыптастыратын арнайы кафедра бар. Қазір бізден тәрбиелеп шыққан көп қаламгерлеріміз, ақындарымыз, кешегі марқұм Оразалы Досбосынов, қазір мынау Саят Қамшыгер, мынау Бақыт Беделхан, тағы да ондаған адамдарды мен мақтанышым айтамын, менің шәкірттерім. Біздер солардың мейірімді, қайырымды әке, шеше болуына ықпал еттік. Қазір олардың өзі де балалы шағалы адамдар. Яғни Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университеті ұлттық тәлім тәрбие орталығы болып отыр. Көп рахмет студиямызға келіп ой бөліскеніңізге. Біз сізге творчестволық табыс тілейміз. Жақсы күндерде жолға берейік. Рахмет. Қазақ даласы аңыз бен сырға толы. Әрбір тарихи оқиға, тарихи кезең, тарихи тұлға қазақтың әрбір аңызының негізінде жатыр. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз Тұяқ Қаскенқызы да осы заманның өзінде аты аңызға айналған тұлға. Қазақ тарихындағы аты аңызға айналған абыз аналардың бірі Домалақ ана. Осыдан қаншама ғасыр бұрын өмір сүрген абыз анамызға деген құрмет бүгінде жалғасуда. Фейсбукте ашылған біздің хабарымыздың киелі мекен Сакралды Қазақстан атты парақшасында көрермендеріміз абыз анамыздың қасиетіне тағзым ете отырып, өз ойларын ортаға салған екен. Бәйдібек ауданы Боралдай елді мекеніндегі балабақша меңгерушісі Садықова Клара Балабек қызының әңгімесінен. Саялы Сарағаштан Боралдай ауылына келін болып түстім. Жас кезімнен басымның сақинасы ұстап қалатын әдеті бартын. Тұрмысқа шыққаннан кейін де ол дерттен құтыла алмадым. Өзім мектепте мұғалім болып жұмыс жасаймын. Сол күні түнде таңғажайып оқиғаның куәсі болдым. Түсімде бойы аласа домаланған жасыл орамал таққан апа кіріп, баламау, әбден қиналдың-ау, қазір менің айтқандарымды бұлжытпай орындасаң жазылып кетесің деді.
Ана жерде әппәқ ат ерттеулі тұр. Соған мінде басын бос жіберіп шап. Ол өзі сені бір қамысты суға алып барады. Ештеңе көрмегендей болып көтесің деді. Мен аң-таң болып тұрмын. Анада жерге қарасам шынында да бір әппәқ ат ерттеулі тұр екен. Өмірімде атқа мініп көрмесем де ауруымнан жазылып кетесің деген соң әлгі атқа міндім. Басым бос жіберіп едім, апа айтқандай қамысты суға алып барды. Суға еңкейіп қолымды салып ем, кішкентай бір жылан ілінді. Әлгі жыланнан қорқып тұрсам да апаның айтқанын жасадым. Расында да жыланның тілінен у емес бал бөлінді. Үш рет жыланның балын сорып болғаным сол еді, оянып кеттім. Зырқырап ауырып жатқан басым сап сау. Таңертең енеме көрген түсімді баяндап бердім. Мені тыңдап болғаннан кейін енемнің жүзі жылып, сенің түсіңе кірген бойы қысқа жасыл орамалды апа домалақ ана. Әлгі екі жылан олар апаның қасиетті жыландары. Қасиетті ананың саған мейірімі түсіп, шипа берген екен деп айналып толғанды. Дәл осы оқиғаны біреу айтса, күмәнмен қараушы едім, бірақ өз басымнан өткен соң домалақ ананың Алла берген қасиетіне иландым, дейді Клара Балабекқызы. Домалақ ана кесенесі Қаратаудың күнгей бетінде, Балабөген өзенінің аңғарында орналасқан. Бұл жерді халық кие тұтады. Құрметті көрермендер, сіздер де өздеріңіз тұратын аймақтардағы киелі жерлер туралы ақпараттар мен деректерді біздің хабарымыздың Facebook-тегі арнайы парақшасына салып отырсаңыздар болады. Бүгінгі таңда осындай Қазақстанның киелі жерлерін картаға түсіріп, оларды таныстыру ісі мемлекеттік деңгейде қолға алынған. Сондай бір арнайы экспедиция Алматы және Алматы облысын аралап қайтқан екен. Қазір осындай экспедициялар Қазақстанның облыстарын аралап, киелі жерлерді есепке алып, үлкен жұмыстар жүргізуде. Сакралды Қазақстан немесе Қазақстанның киелі жерлерін картаға түсіріп, есепке алу ісі қалай жүріп жатқандығын бүгінгі студиямызға келген қонақпен талқылайтын боламыз. Ендеше таныс болыңыздар, Маңғыстау мемлекеттік тарихи мәдени қорының қызметкері, өлкетанушы ғалым, облыстық Сакралды Қазақстан комиссиясының мүшесі Бекболат Төлегенұлы. Қош келдіңіз. Жалпы елбасымыз мынау Сакралды Қазақстан географиясын қолға алуды тапсырды. Мынау жер-жерде, ел-елде мынау Сакралды Қазақстан бағдарламасының аясында үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Бірақ әркім осыны әртүрлі түсінетін сияқты. Жалпы Сакралды Қазақстан дегенді өзіңіз секілді ғалымдар қалай түсінеді? Сакралды Қазақстан деген түсінік ол жалпы әр қазақ үшін жүрегіне жылу беретін ең маңызды бір идеологиялық түсінік болу керек. Жалпы қазақ жері ол әр азаматқа киелі болу керек. Негізгі идеяның астарында, месседж дейді ғой, соның астарында тұрған ой осы. Яғни болашақ ұрпаққа, қазіргі өмір сүріп жатқан замандастардың негізгі атқаратын жұмысы осы қазіргі Сакралды Қазақстанға тиесілі болу керек. Себебі біз өзімізді ұлт ретінде сақтап қалу үшін және болашақта геополитикалық аренада қазақ ұлт ретінде не көрсете аламыз десе, әрине ол біздің ұлттық болмысымыз. Тек сол арқылы ғана біз басқа халықтардан айырмашылықтымызды көрсете аламыз. Киелі жер деген ұғым оны беретін үкімет емес, оны беретін белгілі бір ұйымдар емес, оны беретін осы жерді өмір сүріп жатырған халық. Осы жылдың аяғына дейін үлкен картотека жасақталады. Соның негізінде бәрі сәтті болып жатырса, алғашқы 5 томдықтың бірінші томы жарыққа шығады деген ой бар. Одан кейін осы киелі орындарды етене зерттеу. Қазақтың жерінде Арыстан баб бар, мәселен, Бекет атаның мешіті бар, Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі бар. Осындай нақты бір міндет түрде орны, бір кесенесі, бір деңесі болу керек па? Жоқ әлде бұл кез келген тіптен тақыр жердің өзі киелі болып есептелуі мүмкін? Қазақ үшін әр осы жердің пұшпағы бағалы. Сондықтан да киелі жерлердің анықтамасында мынандай түсініктер бар. Яғни табиғат жасаған тарих, ол жаңағы белгілі бір жерлер. Мысал алатын болсақ, Алматыда Әулиеағаш, Үңгіртас дейтін жерлер бар осы облыста. Яғни бір қарап отырсаң, жазық далада жалғыз ағаш өсіп тұр. Бірақ біздің көшпенді қазақтар үшін бұл ағаштың жалғыз өсіп тұрған тектен тек емес. Сондықтан бұл кетіп бара жатырған көшпенділер міндетті түрде соған бір матасын байлап кететін болған, ізгі ниетке тілегін айтып кететін болған. Міне киелік дейтін сол, яғни энергетикасы бар жерлер болады. Орталық Қазақстанда Бектау ата, біздегі Тамшала, Шерғала сияқты, Алтай таулары сияқты көптеген табиғи ескерткіштер бар. Яғни бұны
табиғат жасаған тарих деп айтса болады. Екінші түсінік, яғни классикалық археологиялық тарихи мәдени ескерткіштер. Мысалы алатын болсақ, Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі. Күллі тек қазақ халқы үшін емес, күллі түркі халқы үшін бұл үлкен сакралды орын болып келеді. Мысалы алатын болса, сол сияқты бұл екінші, үшіншісі, бұл халықтың, елдің тарихы өткен тағдыры шешілген жерлер бар. Мысалы алатын болса, Орбұлақ шайқасының өткен жері, немесе Аңырақай Бұланты шайқастарының болған жері осы біздің халқымыздың өткенінде өмір сүру сүрмеуі туралы тағдырдың шешілген жерлері. Ол міне осындай түсініктер киелі дейтін ұғымды қалыптастырады. Мысалы алатын болса, осы Алматыдағы біздің тәуелсіздік алаңы жаңа дәуірдегі қазақ тарихындағы өте маңызды жерлер, сакралды жерлер болып келеді. 20-шы ғасырдағы ұлы тұлғалар бар. Абайды айта кетсек болады. Мәшһүр Жүсіпті айта кететін болсақ, әлі күнге дейін бұл жерлерге халық келіп, табынғанда сыйластық, яғни тағзым ретінде, себебі бұл кісілердің өмірде жасаған ерліктері, жасаған іс-әрекеттері бірден бір біздің қазақ халқының алға кетіп дамуына үлес қосқан кісілер болғаннан кейін бұл жерге бір ырым ретінде сол жердің рухын сезіну үшін адамдар барады. Бекболат мырза, енді Қазақстанда көп ұлттар өмір сүреді, өзіңіз білесіз. Мысалы, қазақтан басқа да ұлттардың бір киелі дейтін, бір сакралды дейтін дүниелер бар ма тізімге еніп жатқан қазақ жеріндегі? Мысалы ала кететін болсақ, жалпы әр Қазақстанда тұрып жатқан ұлт осы қазақ елінің азаматы. Яғни олардың бізбен ортақ тағдыры бар. Жаңа айта кете болсақ, сонау ашаршылықтан кейін соғыс жылдары жаңағы Кавказ өңірінен депортация жасап, қаншама ұлт осы Қазақстанға аударылды, жер аударылды. Сол уақытта қазақ халқы өзінің санының тең жартысынан айырылып қалып, опық жеп жатқан кезде сол қиыншылықтарға қарамай сол халықтарды өзінің бауырына басты. Бұның өзі оларға сакралды тарих. Ұлттық идеология деген осы да жатыр деп түсінеміз біздер. Енді мәселен, дәл сол жандай сакралды киелі жерлерді оны бір туристік нысан ретінде пайдалану үшін оған бір өзінше леп қосу керек емес па, қателеспесем? Иә, сол себепті ең бірінші тізім жасақталады. Сондықтан қазіргі заманның да жетістіктерін пайдалану керек. Әсіресе жастар, интернет бар, соны пайдалану арқылы интерактивті карта жасақталады кез келген жердің. Мысалы алатын болсақ, елбасының өзі де үлкен тапсырмасында айтып кетті ғой, жолдауында Алтай інжулері, Алматы сақ қорғандары, киелі Түркістан, киелі Маңғыстау деген сияқты, ұлы тау мұрасы деген сияқты ұлы үлкен-үлкен біздің орталықтар бар. Бұл барлығы сол кез келген турист болсын, осы елдің тұрғындары болсын, ақпарат ала алатын интерактивті карта болады. Интернеттегі ақпаратты көргеннен кейін жұрттың қызығушылығы өсе бастайды. Ол қызығушылық ары қарай соны барып көруге итермелейді. Сондықтан ол өз кезегінде туризмнің дамуын алып келеді. Ішкі туризм деген міндетті түрде жаңағы жол салып беріп, барлық жағдайды жасау емес. Оның үстіне шетелден келетін туристер экзотика іздеу үшін келеді. 5 жұлдызды қонақ үй салу міндетті емес. Олар сол нағыз сол ешкім адамзаттың қолы тимеген сол баяғыдан келген дүниені көргісі келеді. Салт дәстүрді көргісі келеді. Ал ол сол киелі жердің барлықтары ауылды елді мекендерде жылқысының қымыз саумалын сатса да, шұбатын сатса да, немесе жетектеп отырып аттың үстіне жаңағы шаптыртып қыдыртқанның өзі де сол ауылда өмір сүріп жатырған адамдардың әлеуметтік жағдайын көтеруге, туризмді дамытуға алып келеді. Яғни осы біздің үмітіміз, ойымыз сакралды Қазақстан рухани жаңғырудың негізінде ол қазірде болып жатқан мысалға туризм, яғни жақшаның ішінде айтатын болсақ, жабайы туризм аяққа тұрып, түзеліп, яғни әлемдік деңгейдегі туризмге барады деген кешенді түрде даму керек. Солай болу керек. Енді мәселен, бір жылдың ішінде мәселен осының барлығын зерттеу қаншалықты мүмкін? Жоқ әлде бұл жандай сакралды Қазақстан ары қарай да жалғасады ма? Жалпы бұл тек бір уақытпен тоқталып қалатын жоба болмау керек. Бұл біздің қанымызға сіңіп кететін, кәдімгі болашағымызға бағдар беретін негізгі жаңағы шамшырағымыз болу керек. Өткенді білгенде ғана біз қазіргі уақытта не болып жатқанын түсінеміз. Ал қазіргі уақытта жасаған біздің кез келген іс-әрекетіміз ол міндетті түрде болашаққа әсерін тигізетіні сөзсіз. Жақсы, Бекболат мырза, біз сізге толағай табыс тілейміз. Студиямызға келіп, алтын уақытыңызды бөліп, жасап жатқан дүниелеріңізбен бөліскеніңіз үшін сізге көп рахмет. Рахмет сізге де. Құрметті көрермен, халқымыздың болашаққа бағытталған рухани жаңғыруында ең негізгі мәселе ол ұлттық діңгегімізде. Қазақтың ұлттық діңгегі ол қазақтың тілі, ол қазақтың кешегі тарихы, ол қазақтың ұлттық құндылықтары.
қазақтың ұлттық құндылықтарын жаңғыртуға негізделген бағдарламамызда келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.